Елімізде жыл сайын 1000-нан астам жұмысшы жарақат алады. Бұл ресми тіркеліп белгілі болғаны ғана. Ел ішіндегі бас жарылса бүйрек ішінде, қол сынса жең ішінде дейтіндердің қанша екені белгісіз. Өндірісте болып жатқан оқыс оқиғалардан 200-ге жуық жұмысшы көз жұмады. Әлбетте, кәсіби тәуекелді қашанда дұрыс бағамдаған жөн. Жабулы қазан жабулы күйінде қалады деп, күрделі мәселені шешудің қашудың соңы орны толмас қайғылы оқиғаларға кеп соқтыруы да ықтимал. Міне осы деректерді сараптай келе, еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселесінің әлі де ақсап жатқандығын түйсінуге болады. Армысыздар, эфирде заң бойынша бағдарламасы. Бүгін еліміздегі еңбек қауіпсіздігі мәселесін саралаймыз. Зейн Әлпек. Экономикалық ресурстардың заңсыз шоғырлануына қарсы іс-қимыл мәселелер жөніндегі комиссияның ресми өкілі. Еңбек қауіпсіздігі елеулі мәселе. Президент бүгінде өндірістік жарақаттар нағыз күрделі проблемаға айналғанын атап өтті. Мысалы, бір ғана ArcelorMittal Теміртау компаниясы еңбек, экология және салық заңдарын бұзып, инвестициялық міндеттемелерді орындамай заңды белден басып отыр. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысында айтты. Биылдың өзінде компанияда 14 адам опат болған. Биылғы 11 айда өндірісте 1124 адам зардап шекті. Оның 157-сі қайтыс болды. Кейбір кәсіпорында адам өліміне әкеп соқтыратын апаттар тым жиілеп кетті. ArcelorMittal Теміртау компаниясы осының айқын дәлелі. Онда 2006 жылдан бері 20-тан астам апат болып, 100-ден астам азаматымыз қазаға ұшырады. Биылдың өзінде 14 адамнан айырылып қалдық. Өткен аптада тағы бір жұмысшы опат болды. Қоғам әділ, қатаң және шұғыл шараларды қабылдауды талап етіп жатыр. Бұл мәселені үкімет басшысы тікелей бақылауда ұстайды. Еңбек қауіпсіздігі қашанда уақыт күттірмейді. Мамандар үнемі кем кетікті екшеп, тығырықтан шығар жол іздеу қажет дейді. Тіпті әр жұмысшының электронды денсаулық паспорты жасалуы тиіс деп отыр. Бұл әзірге ұсыныс қана. Жан жақты сараптай келе ұсыныстың ұтымды екендігін айқын аңғаруға болады. Сәл таратып айтсақ, адам жұмыс орналасқан күннен бастап, оның денсаулығы бақылауға алынып, жұмыс барысында зиян келмеуі жан жақты ойластырылмақ. Сонда ғана зиянды кәсіпорындарда туындауы мүмкін аурудың алдын алуға болады. Апат айтып келмейді. Десекте оның алдын алу үшін жауапты құрылымдар барын салу керек. Жақында Қарағандыдағы ArcelorMittal-да болған жағдай соның нақты дәлелі. Бұл алғашқы жағдай емес. Осы компания нысандарында еңбек қауіпсіздігі сақталмай талай адамның өмірін жалмады. Естеріңізде болса, былтырғы жылы 7 қарашада дәл осы өңірдегі Абай шахтасында да газ жарылып, 6 адам көз жұмған. Өндірісте апаттар жиілеген тұста сенаторлар еңбек қауіпсіздігіне қатысты талаптарды күшейту бойынша заң жобасын әзірлеп жатыр. Соның ішінде инспекторлардың құзыретін арттыру мәселесі де бар. Олар жоспардан тыс тексеріске шыға алады. Қазір құжат жобасы үкіметтің қарауында жатыр. На халықаралық еңбек несі бар, ұйымы бар, соның конвенциясы бар. Сол конвенцияның талаптарында барлық әлемдегі өркениетті елдерде қандай, олардың тәртібі қандай, олардың жұмыс берушіменен жұмыскердің арасындағы жауапкершіліктер қалай жаңа қалыптасқан, осылардың барлығын біз қарап зерттедік та, тиісті ұсынымдарды жаңағы заң нормаларына беріп отырмыз. Оның ішінде бірінші кезекте мына еңбек инспекциясының мына вертикальды жүйесі бұрын болған. Мысалға кез келген өндіріс орнына, жаңағыдай үлкен зауыттарға, фабрикаларға еңбек инспекциясының өкілдерінің барып, тексеріп, қадағалап осы мәселелерді назарға алуы дегенді біз осында ұсынып отырмыз. Аралас жауапкершілік деген ұғым бар. Ол біз соны алып тастауды ұсынып отырмыз. Жақында еліміздің 2807 кәсіпорнында еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау жөніндегі халықаралық стандарттар енгізілді. Зиянды еңбек жағдайы бар жұмыс орындарын қысқарту және өндірістік жарақаттануды азайту мақсатында Қазақстанда 2025 жылға дейін қауіпсіз еңбекті қамтамасыз ету жөніндегі іс-қимыл жоспары бекітіліп іске асырылуда. Құжатта өндірістік жарақаттанудың алдын алу және жазатайым оқиғалардан міндетті сақтандыру тетіктерін жетілдіру көзделген. Жыл басынан бері елімізде 30 мыңнан астам өнеркәсіптік нысанда қауіпсіздік талаптарын сақтауға қатысты тексеру жүргізілді. Нәтижесінде талапты өрескел бұзған 670 нысанның жұмысы тоқтатылды. Оқыс оқиғалар азаймай тұр. Мәселенің мән-жайын тілшіміз толықтырсын.
Жергілікті кенші Павел Шумкиннің саладағы еңбек өтілі 20 жылдан асады. Маманның айтуынша, аймақтағы шахтада еңбек қауіпсіздігі өте нашар. Қолдағы техниканың тозығы жеткен. Кен орнында оқыс оқиға жиіледі. Тіпті өлім жітім де бар. Бірақ өткеннен сабақ алып, қауіпсіздікті күшейтіп жатқан ешкім жоқ дейді кенші. Техника жаңартылып жатқан жоқ. Мен Америка мен Германияның тау-кен техникасын жасайтын зауыттарында болдым. Олардың техникасы мен біздікін салыстыруға келмейді. Қауіпсіздік деңгейі және сапасы жағынан да біздікі анағұрлым нашар. Салалық кәсіподақ өкілінің айтуынша, еңбек қауіпсіздігін қадағалауға қомақты қаржы талап ету керек. Яғни, оқыс оқиғаның алдын алу үшін жұмыс берушіні 100 жылдық жалақы төлеуге міндеттеу қажет. Сонда ғана кәсіпорындар еңбек қауіпсіздігін ұдайы қадағалап, сапалы жабдық алуға тырысады. Жақында қайтыс болған азаматтардың отбасына 10 жылдық жалақыны төлейтін болды. Мәселен, 91 жылғы жас баланың зейнетке шығуына 30 жыл бар ғой. Ол әрине зейнетке дейін жұмыс істеймін деп жоспарлаған шығар, яғни 32 жыл. Сонда 10 жылдық емес 32 жылдық жалақыны өтеу керек. Егер 62 де болса, онда түсінікті. Бірақ мынадай жағдайда бұл әділетсіз. Осы тұста неліктен 100 жылдық төлем жасамайсыз? Сонда жұмыс беруші мындай шығын шығарғанша қауіпсіздікті сақтаған әлдеқайда тиімді екенін түсінеді. Соңғы 10 айда ел бойынша өнеркәсіптік қауіпсіздік туралы заң талабы 2000 мәрте бұзылған. Өндірісте 1000-ға жуық адам зардап шегіп, 134 жұмысшы мерт болған. Қауіпсіздікке салғырттық шахтада ғана емес, өзге кәсіпорындарда да кездеседі. Әсіресе тау-кен және құрылыс салаларында, дейді Еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің өкілі. Еңбек инспекторлары ол заңдаушылықтар бойынша жұмыс берушінің тарапына нұсқамалық беруде, оны жою үшін осы бұзушылықтарды және де айыппұлдар салады. Осы 9 ай қорытындысы бойынша 1400 айыппұл салынды жұмыс берушілерге, 308 миллион теңге сомасында. Ал ел бойынша жыл басынан бері 31 мың нысан тексерілді. Нәтижесінде 28953 заң бұзушылық анықталды. Мұны төтенше жағдайлар министрлігі өнеркәсіптік қауіпсіздік комитетінің өкілі мәлімдеді. Барлығы 190 миллион теңгеден астам соммаға 1311 әкімшілік айыппұл салынды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 11%-ке артық. Бүгінде өнеркәсіптік қауіпсіздік талаптарын өрескел бұзғаны үшін 670 нысанның жұмысы тоқталды. Қазіргі таңда қолданыста біршама тозығы жеткен, ескірген техникалық құрылғылар бар. Соларды жаңарту керек. Осыған сәйкес қазір комитетпенен жиынтық жоспарлар әзірленуде. Жалпы заңда жұмыс берушінің де қызметкердің де құқығы анық көрсетілген. Десе де құқығы тапталып жатқандар да аз емес. Сорақсы сол жұмыс берушінің салғырттығынан кәсіпорындарда өлім жітім азаймай тұр. Заңгер Марат Бәшімовтің айтуынша, заңды қатаңдатпайынша азаматтардың өміріне қауіп төне береді. Сондықтан ең бірінші жазаны күшейту керек дейді. Бізде әлі қылмыстық жауапкершілікке де тартпайды. Бізде бір рет тартсыншы, нақты түрде қылмыстық жауапкершілікке. Отырғысын осындай кісілерді кім осының бәрін жасаған, е? Өткен жылдан жылға қайтартып отырған, түк қорқпайтын деген секілді ғой, өзгертпейді. Ана өрі тіпті басшылардың бәрінде, е? Одардың недердің басшылары, үкімдердің басшыларын бәрдерінде қатал жазаға қоғам айтып отыр, тарту керек деген. Оның бәрі орындалмағаннан кейін осындай проблема болашақта да бола береді. Елімізде өнеркәсіптегі қауіпсіздікті қамтамасыз етудің қамын ойлап жатқан азаматтар да бар. Мысалы, отандық өнертапқыш Әмір Қуаттың тың жобасы жұртшылықтың назарына ілікті. Оның жобасы адамның көңіл күйі мен ішкі жан дүниесінен хабар береді. Жаңа жүйе арқылы жарты тіпті бір жыл бұрын адамның қолайсыз күндерін біліп отыруға болады. Яғни, қауіп-қатердің алдын алуға мүмкіндік туады. Тау-кен өндірісі сосын не? Қазіргі таңда мысалға біз сақтандыру компанияларымен келісім шартқа отырмақшымыз. 1,5 миллион адамның апатта немесе аурудан қайтыс болған адамдардың жаңағы данныйларын нестеп, есептеп, өзінің бір заңдылығын тапқанбыз. Сол адамның ағзасындағы болып тұратын нәрсе, дағдарыстарды есептеп, алдын ала жаңағы айтқан компанияларға жіберіп тұрады. Бұдан бұлай еңбек қауіпсіздігі мемлекеттің ұдайы назарында болады. Қазір сенаторлар жұмыс берушіге талапты күшейтетін заң жобасын әзірлеп жатыр.
Заңгерлер әр адам өз құқын жақсы білуі тиіс дейді. Еңбек келісімі шарты қолыңызда болсын. Бұл құжат қызметкер мен жұмыс беруші арасында жасалатын шарт. Екеуара міндеттері мен құқықтарын айқындайды. Ол міндетті түрде жасалу керек және бірден аса қызметкердің қолында болуы тиіс. Заңгерлер осыны естен шығармау керек дейді. Бұл екі тарап арасындағы келісімнің дәлелі. Ертең жұмыс беруші өз міндетін орындамаса, осы келісім шартты негізге ала отырып, әр тарап өз құқын қорғайды. Ал жұмысқа еңбек шартына қол қойылғаннан кейін ғана кірісу керек. Егер жұмыс орналасқаннан кейін еңбек шарты жасалмаса, еңбек құқы бұзылған жұмысшыны ешқандай мемлекеттік орган болмаса, сот қорғап қала алмайды. Бүгінгі осы, еліміз қуатты, заңымыз тұрақты болсын. Келесі жүздескенше.